Облыста қылмыстық құқық бұзушылықтар 7.5%-ға азайған. Осы орайда аймақ басшысы Бердібек Сапарбаевтың төрағалығымен облыс әкімдігі жанындағы құқық бұзушылық профилактикасы ведомство аралық комиссия отырысы өтті. Жиында қандай мәселелер талқыланып, сараланды? Әріптесім Диана Орынбасар баяндайды. Жиында өңір басшысы ағымдағы жылдың 9 айында қылмысты құқық бұзушылықтар саны өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 7.5%-ға, оның ішінде қылмыстар 6.6%-ға, теріс қылықтар 13%-ға төмендегенін атап өтті. Алайда облыста аса ауыр қылмыстар артқандығы байқалады. Осы орайда облыстық полиция департаменті бастығының бірінші орынбасары Темірбек Оразымбетов жергілікті полиция қызметі басқармасына қарасты 367 учаскелік полиция инспекторы және олардың 85 көмекшісі қызмет ететінін айтты. Жамбыл облысы полиция департаменті жергілікті полиция қызметі басқармасында учаскелік полиция инспекторының штаттық саны 367, қалалық жерде 138, 229, ауылдық жерлерде оның ішінде 69 учаскелік полиция пунктіне жауапты аға учаскелік полиция инспекторы бекітілген. Олардың көмекшілері 85 қызметкерді құрайды. Облыста барлығы 197 учаскелік полиция пункттері бар. Оның ішінде облыс орталығы Тараз қаласында 30, аудандарда 167 санды құрайды. Ол биыл жоспар бойынша 5 учаскелік полиция пунктін және 4 модульдік станционарлық бекеті салынатынын жеткізген еді. Алайда аймақ басшысы адам өліміне соқтыратын қылмыстар мен алаяқтық деректерді азайту үшін қажетті жұмыстар жүргізу керектігінде қадап айтты. Көлік оқиғаларына кінәлі адамдарды айыптаудың нәтижесі болып отқан жүйемен құрып кетеді. Сіздер соған талдау жасадыңыздар ма? Осы 9 айда осы жол апатына кінәлі, соның себебінен жаңа адамдар қайтыс болған, жаңағы көлік жүргізушілерге қандай шаралар қолданған, қатаң шаралар бар ма? Айта кетейік, жүргізілген жұмыстар нәтижесінде облыста 3 тоннадан астам есірткі заттары тәркіленген. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 372 келіге көп. Ал жиын соңында аймақ басшысы тағы бірқатар міндеттерді атап өтті. Диана Орынбасар, Ахан Әбілқайыр, Жамбыл Ньюс.